Халқаралық ғән байқауында жылдыздай жарқыраған Әділхан Макин туған жері солтүстік Қазақстан облысына барды. Ел мерейін асырып, өнермен жұртшылықты өзіне қаратқан әншіні туған туыстары, алғашқы ұстаздары және кейінгі ізбасарлары тіп тұрып қошеметтеп қарсы алды. Естеріңізге сала кетейік, Әділхан Беларусь елінде өткен Славян базары 2019 фестивалінде бас жүлдені жеңіп алған болатын. Қазақ өнерін асқақтатқан азаматқа жерлестері өздерінің ыстық ықыластарын білдіріп, алдағы шығармашылығына табыс тіледі. Сондай-ақ облыс әкімі жеңімпазға ақшалай сыйақысын табыстады. Туыстарымызға, мен ұстаздарыма, барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Әлі бұл бастамасы болсын, әлі бір талай жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Ең бірінші осындай жобадан кейін туған жерме келіп, үлкендерімнен бата алғым келеді. Алдағы жоспарым енді Құдай қаласа әндер жазамыз, репертуармен жұмыс істейміз, өте мұқият қадағалап бәрін